Маң-маңгерлеп мұңын айтқан жалғанға, құлагермен жете алмаған арманға. Ақанды да ауру деген бұл қазақ, ертең бізді жынды десе, таңданба. Ел үшін деп қолына ту алғанда, тайсалмаған сұлтаннан да, ханнан да, Махамбеттің басын кескен қазағым, ертең бізді бауыздаса, таңданба. Дәурен өткен серіден де, салдан да, мықтысың деп мақтағанға алданба. Абай менен бір жандырған ағайын, біздерді де сабайды әлі, таңданба. Дайын тұрар ерді азапқа салғанға, арыз жазып аяғынан шалғанға. Ахмет, Сәкен, Ілияс татқан жансыздар, қарауылға бізді далса, таңданба. Қанша жерден айналсаң да тарланға, жалаң аяқ жалаңдатпауға тырысумен табанғар, бейнетпенен ғұмыр кешсін адалдар. Илеп-илеп итке тастай салсаң да, мен сендерді жақсы көрем, адамдар. Қазақша YouTube каналдар дами берсін десеңіз, біздің де каналға лайк басып, коммент жазып, тіркеле кетіңіз.